Дүниежүзілік балалар күніне орай психологиялық қолдау орталығының мамандары балалардың өмірі, денсаулығы мен әл-ауқаты біздің қолымызда атты дөңгелек үстел жиынын ұйымдастырды. Шараға ата-аналар, құқық қорғау органдарының мамандары, психологтар мен әлеуметтік педагогтар қатысты. Жалпы психологиялық қолдау орталығының ашылғанына 3 айдың жүзі ғана болған. Бұл содан бері өткізіліп отырған 3-ші шара. Алдағы уақытта оның арасы жиілей түседі. Өткені қиын жағдайда қалған балаларға қолдау қажет. Ал біз оларға дұрыс көмек көрсете білуіміз керек дейді орталық мамандары. Балалардың құқықтарына аса назар аудару, балалар конвенциясын қабылдағаннан бері 45 нормативтік акт іске асырылды. Енді солардың барлығы іс жүзінде қалай жұмыс жасап жатыр, соны көрсету мақсатында және де осы балалар күнін атап өту мақсатында осындай іс-шара ұйымдастырылып отыр. Мектеп жағдайында қиын жағдайға тап болған балалар, жетім қалған балалар, ата-ананың қорғауынсыз қалған балалар қандай заңды түрде қандай көмек қажет етеді? Осы жөнінде мәселелер қозғалады. Отбасында жылу көрмеген немесе жетім қалған. Кей жағдайда құқығы да сақталмай жатады. Бұның бәрі қорғаны жоқ баланы тұқырта түседі. Жиынға қатысушылар осыған алаңдаулы. Жақыны жоқ жаны нәзік жеткіншектер ерекше көңілді қажет етеді дейді Қызылжар ауданындағы арнайы орталық мамандары. Архангельская ауылында орналасқан аталған мекемеде қазір 30 бала тәрбиеленіп жатыр. В нашем центре находится на данный момент 30 детей. Орталыққа ата-анасы мен туыстарынан жәбір көрген жеткіншектер жеткізіледі. Олар бізге келген кезде өте қиын жағдайда болады. Оларды түсіну де, тілін табу да қиын. Тағдырдың тәлкегіне түскен балаларды қалыпты өмірге қайтару біраз жұмысты қажет етеді. Балалар бізде жарты жылдай болады. Кейін ата-аналарына оралады немесе балаларды қолдау орталығына жіберіледі. Жиында қиын жағдайға тап болған балалардың құқығын қорғау турасында түрлі ұсыныс пікір айтылды. Мадина Қабиев, Александр Янсен, МТРК.